Жарамдылык мерзими өтүп кеткен майонез бен майлар сауда сүрлеріне қайта шығарылып жатыр. Петропавл қаласының тұрғыны арнамызға ұялы телефонға түсірілген бейне жазба келіп, осындай мәлімдеме жасады. Мына кадрларда жұмысшылардың өнімдердің қолдану уақытын өтіппен өшіріп, жарамдылық күнін қайта басып жатқандары тайға таңба басқандай көрінеді. Сорақсыз сол жарамсыз тауарлар үстел үстінде үйіліп жатыр. Айта кетсек, бұл майонез бен майлар отандық компаниялардың бірінде шығарылған. Ал компанияның өңірдегі директоры бұл жағдайды жоққа шығарып отыр. Да, это было видео снято. Бұл бейне жазбаны фирмада жұмыс істеген танысым түсірді. Монтаждаған мен көпшілік көрсін білсін дедім. Сұмдық қой. Мұндайлар жауапқа тартылуы тиіс. Данную видеозапись. Бейне жазба тиісті талаптарда сақтамайтын сауда нүктесінде түсірілуі мүмкін. Немесе бұл бәсекелестердің ісі. Бұған біздің қатысымыз жоқ. Қолдану уақыты өтіп кеткен өнімдер арнайы полигонда жойылады.